Таң шоупан ақпаратты сазды бағдарламасының 30 жылдығы аясындағы ізгі істер марафоны жалғасып жатыр. Бұл жолы Алматы ұжымы әзем қаланың тазалығын қадағалайтын коммуналдық мекеме өкілдерінің жұмысына жәрдемдесті. Таң шоупанның жүргізушілері мен қызметкерлері таңмен таласа тұрып, аула сыпырушылармен бірге қала тазалығына атсалысты. Оларға ерекше тағам ұсынды. Жас аспаз Рамазан Ахмет әзірлеген қаздан жасалған суши көпшіліктің көңілінен шықты. Сондай-ақ аула сыпырушыларға ыстық шай мен тәттілер таратылды. Коммуналдық қызметкерлер шаһардың тазалығы мен көркеюіне зор үлес қосып жүрген жандар. Ізгі істің басты мақсаты сол кісілерге алғыс білдіріп, жылулық сыйлау дейді бағдарлама ұжымы. Атмосфера өте жақсы. Сіздердің таң шолпан бағдарламасына 30 жылдығына орай арнайы қаз мен сушиді ұсынып жатырмыз. Халыққа еңбек етіп, осы жерде жүрміз ғой. Қаланың тазалығын етіп. Енді біз шықпасақ, басқа шығады бұл жұмысқа, бұл ойлағанда. Tazalık bitsek artına kayta şaşılıp jatat. Ol, men sonu şaşpasın tazalıkka qarasın deyip aytatın nem bar halal tırgındarga.